Сәлем оқырман, контекст марафонының кезекті яғни 17-ші бөліміне қош келдің. Бұл тақырыптағы бұл контекст видеосындағы тақырыппен және бұл тақырыптағы есептермен танысып, оларды шығарып, қоржынымызға кезекті 5 балымызды иелеп алайық. Егер видео пайдалы болса және қызықты болса, онда бұл видеоға тіркеліп қой, және менің басқа да әлеуметтік желілерім бар, ол жерде де пайдалы ақпараттар болады. Сондықтан мені жоғалтып алмас үшін тіркелуді ұмытпа және достарыңа бұл видеоны жіберіп қой. Ал біз бүгінгі тақырыпты бастайық, ендеше кеттік. Жақсы, тақырып доп. Доп 18 метр биіктіктен 13 метр секунд бастапқы жылдамдықпен тік жоғары қарай лақтырылғанда т уақыт өткеннен кейін анандай бір биіктікте болады дейді. Мұндағы J дегеніміз бұл еркін сөйлеуі, ол шамамен 10 метр секунд квадрат, V0 бұл бастапқы лақтырылған жылдамдық. Бастапқы лақтырылған жылдамдық ол міне 13 метр секунд. 18 метр биіктіктен, яғни бұл бастапқы нүкте. То есть ол қандай да бір биіктіктен лақтырылған. Ол қырдан ба, ол үйдің төбесінен ба, белгісіз, әйтеуір бір жерден бастап лақтырылған. Доп ең жоғарғы биіктікке қанша уақытта жетеді деп сұрап отыр. Жалпы мынандай әңгіме ғой. Жалпы мынандай әңгіме. Біз жол, мынау H дегеніміз не? Бұл биіктік. Но енді биіктік болғанда біздің добымыз сол биіктікке қарай жүреді, бұл жол ғой. Жолдан туындалсақ, бізде жылдамдық шығады. А жылдамдықтан туындалсақ, онда бізде үдеу пайда болады, үдеу пайда болады. Осы формуланы қолданып көрейік. Алдымен біз H-тан формула аламыз. H дегеніміз не? Минус 2-ден 1 жт квадрат плюс V0 плюс H0. Ең жоғарғы биіктікке қанша уақытта жетеді деп сұрап отыр. Осыдан туындалайық. Сонда бізде Т бойынша туындаламыз. Т деген ол айнымалы, яғни X секілді. Ал қалған әріптер, олар сандар. Понимаете, олар сандар. Сандар болса, біз саннан туындалмаймыз ғой, олар мына жерде олар көбейткіш болып тұр. Яғни біз оларға тиіспейміз. Т квадраттан туындаламыз, 2Т болады. Т-дан туындалсақ 1 болады. То есть алдында көбейткіші бар ғой, оған тиіспейміз. V0 көбейту 1, бірді зачем жазып керек жоқ. H0 бұл саннан туындаламыз 0 болады. Бұл нені береді? Бұл жігіттер қыздар жылдамдықты береді, так что жазып қойық, жылдамдық. А енді ең жоғарғы нүктеде не болады? Ең жоғарғы нүктеде жылдамдық 0-ге тең болады. V тең минус 2-ден 1 болғанда 2-ден 1 2, олар қысқарады ғой, минус жт плюс V0 болады. Ең жоғарғы нүктеде жылдамдық 0-ге тең, 0 тең минус жт плюс V0, демек жт тең V0 болады, яғни V0 тең жт деп қоямыз, осындай болады. Енді бұл жерден тыны тапсақ, онда V0 бөлінген Ж болады. V0 бөлінген Ж болады. Енді былай істейік. Т дегеніміз V0 бөлінген Ж, V0 бастапқы жылдамдық, ал анау бізде 10. Сонда 1,3 секунд болып тұр. 1,3 секунд. Но, физикада басқа да формула бар. Физикада мынадай да формула бар. H тең, қалай айтамыз? Ең жоғарғы биіктікке қанша уақытта жетеді? Яғни H max дейтін формула бар. Так, олсыз кетсек, V квадрат тең V0 квадрат плюс минус 2GH дейтін де формула бар. Бұл енді физиктердің сүйікті формулалардың бірі. Осыны қолданып просто тексеріп көрейік. Но бізде максимал биіктік белгісіз, максимал биіктік белгісіз, сондықтан бұны да қолдана алмаймыз. Жалпы мынандай формула бар. X тең X0 плюс минус V0 плюс минус жт квадрат бөлінген 2. Ол біздің формуламыз болып тұр как раз таки, но кішкене ғана өзгерген. Так. V тең V0 плюс минус жт десек. Біздің формуламыз шығып отыр. Как раз ол біздің формуламыз. Демек барлығы дұрыс деген ойдамын. Демек жауабы 1,3 секунд болады. Или же мынаны 2-ке бөлу керек. Яғни ол барып қайтатын уақыт болуы мүмкін. Не только
ең жоғарғы биіктікке кететін уақыт, иә, ной құлайтын уақыт болуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде екі түрлі ойда болып отырмын. Екі түрлі ойда болып жатырмын. Қалай оны развить етеміз, қалай нақты жауапқа келеміз. В квадрат тең v0 квадрат плюс минус 2gh десек. Ең жоғарғы нүктеде жылдамдық 0-ге тең, v0 квадрат минус 2gh дейміз, иә? Демек, v0 квадрат тең 2gh, яғни h дегеніміз v0 квадрат бөлінген 2g десек. Десек болады. Солай емес па? Жақсы, біз келесі есептерді талдап көрейікші. Бәлкім нақты жауапқа келетін боламыз. Топтың ең жоғарғы биіктігін табыңыз дейді. Ең жоғарғы биіктігі как раз таки болған уақыт керек, иә? Келесі есеп. Топ 2 секундта қандай биіктікте болады дейді. Доп 2 секундта қандай биіктікте болады? Бізде 1,3 секундта жоғарғы нүктеге көтеріледі. Иә, қараңдар, есеп бізге подсказка берді, 2 секундта деп отыр. Егер мен 1,3 секундты барып қайта құлайтын уақыт дейтін болсам, онда жалпы ұшып қайта түсу 2 секундтан көп болатын еді, иә? То есть жалпы барып, жалпы қайту 1,3 секунд қой. 1,3 секунд. Ол 2 секунд деп отыр. То есть демек, мынау тек көтерілу уақыты. Ең жоғарғы биіктікке 1,3 секундта жетеді. Міне біз жауапты нақты осыдан деп айта аламыз. Ең жоғарғы биіктікті табу үшін біз есептің шартындағы формуланы қолданамыз. Минус 1 бөлінген 2 көбейту ж көбейту 1,3-тің квадраты плюс 13 көбейту 1,3 қосылған бастапқы биіктік 18 метр. Вот осы сандарды есептейік. 1,3-тің квадраты, мына жерде минус 5 көбейту 1,3-тің квадраты 1,69 қосу 16,9 қосылған 18 болады. Мына екі сандарды қоссақ 34-те 9 болады. Одан қанша? 8,145-ті азайтамыз ба? Осындай бірдеме болады. Тексерейікші. 1,69 көбейту 5. Дұрыс. Одан 34-те 9-ды азайтайық. Сонда 26,45 болады. Демек, 26 метр 45 сантиметр бұл оның ең жоғарғы биіктігі болады. Болды, жауабы осы сан. Жақсы. Топ 2 секундта қандай биіктікте болады дейді. 1,3 секундта ол жоғары қарай көтеріледі. Мынау бастапқы h бар. Соны ескеріңдер. Бастапқы қандай да бір биіктік бар. Мынау h0. Так. h0. Одан кейін мына жерде 1,3 секунд бар, иә, уақыт. Тура сол 1,3 секундта ол қайтып бастапқы осы жерге оралады. Сонда 2,6 секунд, иә? 2 секунд дейтін болсақ, где-то мына жер болады. Мына жер 1,3-ке 0,17-ні қоссақ 2 секунд шығады. Яғни ең жоғарғы нүктеге жеткен соң 0,17 секунд уақыт өткеннен кейін мына жерде болады. Вот осы жерде 2 секунд уақыт өтеді. 2 секунд. Демек, ең жоғарғы нүктеде оның бастапқы жылдамдығы қанша болады? Енді бастапқы жылдамдығы 0-ге тең ғой. Өйткені ол жоғары қарай көтеріледі. Жылдамдығы азаяды, тоқтайды. Тоқтағаннан кейін, вот сол моментте жылдамдығы 0 болады. Вот сол моменттен бастап құлай бастайды. Демек, біз бағанағы формуланы қолданайық. Қандай формула ол? Ол мына формула. Яғни мен жолдан туындалдым, менде жылдамдық шықты. Яғни v тең минус жт плюс v0, иә? Вот осы формуланы қолдану керек бізбе. Яғни v0 тең жт. 2 секундта қандай биіктікте болады дейді, v тең v0. Бұл жерде минус жт емес, бұл жерде плюс жт болады. Неге? Өйткені ол төмен қарай бағытталған, иә? Мына жерде жоғары қарай бағытталған кезде мына таңбалар минус болған. Енді төмен қарай бағытталса, ол еркін сөйлеумен, яғни біздің жылдамдығымызбен еркін сөйлеуінің жылдамдықтары екеуінің бағыттары бірдей болғандықтан бізде плюс болады.
осы форманы қолдануға болады, бірақ бұл ұзақтау болады. Немесе мына форманы қолдануға болады, яғни h тең минуспен емес, бірақ плюспен қолданамыз. Демек жт квадрат бөлінген 2 ғой, мына жерде жт квадрат бөлінген 2 қосылған v0-ты 2 секундта қандай биіктікте болады дей ма? v0-ты, осы форманы қолданамыз. Неге плюс h0 жоқ? Өйткені ол бастапқыда лақтырылған, ол қазір құлап жатыр ғой. Соны біз есептейік. Бұны мен h1 деп аламын. Ж бізде 10, уақыт. Қараңдаршы, уақыт қанша? Уақыт 0,7 ғой. 0,7-нің квадраты бөлінген 2 қосу. v0 бастапқы жылдамдық қанша? Бастапқы жылдамдық 0-ге тең. 10-ды 2-ге бөлеміз 5, 0,7-нің квадраты 0,49, сонда қанша болады? 0 емес қой. 2-де 36 ма? 2-де 36 ма? 2-де 45 дейді. 2-де 45 қой. Осындай жол жүрді. Мынау 2-де 45. Жалпы биіктік қанша? Жалпы биіктік. Жалпы биіктік бағана есептелінген. 26-45. 26-45-тен 2-45-ті азайтамыз. Сонда 24 метр болады. Яғни 24 метр биіктікте болады ғой ол. Мынау ол жоғарғы нүктеден жүрілген жол төмен қарай. Бізге ол биіктік керек емес, бізге жерден бастапқы биіктік керек, жерден бастап санаймыз біз. Доп 12 метр биіктікке қанша уақытта жетеді деп сұрап отыр. 12 метр, демек бұл жердегі h тең 12 метр биіктікке қанша уақытта жетеді. 12 метр биіктікке бұл жерде екі түрлі болуы мүмкін, потому что ол бастапқыда 18 метр биіктіктен лақтырылды ғой. Бастапқыда 18, то есть бұл жерде екі түрлі естіліп тұр ше, бұл сұрақ. Екі түрлі естіліп тұр. Өйткені бастапқы h0 бар. Бастапқы h0 бұл 18. Одан кейін ол лақтырылды. Былай қарай. Бұл қанша болды? Так, жалпы 26-45 болса, мынау 18 болса, мынау 8-45 болады, жалпы мынау 8-45. И төмен қарай құлайды. Төмен қарай құлайды. Мына жерде осыдан бастап төмен қарай 12 метр болады. Осы болып тұр ғой. Демек, мына қалған бөлікті есептейікші. Қалған бөлік. Мына жерден бастап, мына жерге дейін. 18-ден 12 азайтсақ 6 метр болады, Бұл бізде h2 болсын, 6 метр. Мынау үсті h3 болсын, ол 8-де 45 дедік. Неге 8-де 45? Өйткені 18-ге қандай санды қосқан кезде 26-45 болады. Ол 8-де 45, содан шығып отыр. Демек бізде жалпы биіктік h2 плюс h3, h2 плюс h3. 6 қосылған 8-де 45, бұл 14-де 45 болады. Бұл топтың жоғарғы нүктеден бастап, А нүктесінен бастап, Б нүктесіне дейінгі жүрген жолы болып тұр. Түсініп отырмыз ба? А нүктесі, мынау Б нүктесі. Осы адам Б-ға дейінгі жолын табу керек. Яғни адам Б-ға дейінгі жолы 14-45 метр. Ал енді бастапқы жылдамдығын қанша дедік? Бастапқы жылдамдығы 0 дедік, Демек h тең v0t плюс жт квадрат бөлінген 2 деген форманы мына жерде біз қолдандық, Қайда? Міне тұр ғой. То есть мына екеуінің орындарын ауыстырып жаздым, мен какая разница? Сол форманы біз қолданамыз. Біз сол жерден t-ны есептеп аламыз. Мынау АБ дейтін, адам Б-ға дейінгі жол 14-45 тең, мынау 0 бізде, дұрыс па? 0. Ж дегеніміз 10, 2-ге бөлеміз. Сонда 14-45 көбейту 5t квадрат, 14-45-ті 5-ге бөлсек, қанша болады? 2-де 89 болады. Т квадрат тең 2-де 89, ал бұл 1,7 деген санның квадраты 1,7 секунд. Яғни жоғарғы нүктеден бастап, төменгі нүктеге дейін, осы жерге дейін, ол 1,7 секунд уақыт керек оған. Сол уақыт ішінде ол төмен қарай
осы нүктеге дейін жерден бастап санағанда Б нүктесіне дейін 12 метр биіктікте болады. Қанша уақытта жетеді десе, жауабы 1,7 емес. Себебі ол жоғары қарай еще 1,3 секунд жол жүреді. Яғни біз жалпы, Т1 мынау, жалпы уақытты табу үшін Т1-ге Т2-ні қосамыз. 1,7-ге 1,3-ті қосамыз. 1,3 ол мынау, жоғары қарай көтерілетін уақыт. Сонда 3 секунд болады. Жауабы осы сан. 3 секунд. Соңғы есеп. Топ қанша уақыттан кейін жерге құлайды дейді. Қанша уақыттан кейін жерге құлайды? Мына жерден бастап төмен қарай, иә? Мына жердегі биіктік жерден бастап санағанда қанша? Бұл жердегі биіктік, то есть мынау бастапқы биіктік, иә, H0. Қанша? 18. Мына жерден бастап былай қарай 8-де 45. Бұл H1. Осы нүктеден бастап төмен қарай бұл H0 плюс H1. H0 плюс H1. Яғни 18 қосылған 8-де 45, 26-45 метр. Бастапқы жылдамдығы 0-ге тең. Демек, H тең V0-ті қосылған жт квадрат бөлінген 2 деген форманы қайта қолданамыз. Жалпы биіктік, жалпы осы нүктеден бастап құлайды ғой ол. Ол 26-45. Бастапқы жылдамдық 0-ге тең. Жт квадрат бөлінген 2 дейміз. Сонда 10-ды 2-ге бөлеміз, 5 болады, иә? Демек, 26-45-ті 5-ге бөлеміз, бұл Т квадратты береді. Сонда 26-45-ті 5-ге бөлсек, 5-те 29 болады. Т квадрат тең 5-те 29. Бұл қандай санның квадраты? 5-те 29, 2-де 3-тің квадраты. Демек, жалпы мына жерге Т2 деп қойық. Т2 емес, жалпы Т4 деп қойықшы. Т4 деген уақыт кетеді. Ал былай қарай бізде Т3 дейтін уақыт кетеді, иә? Жалпы уақытты табу үшін Т3-ке Т4-ті қосамыз. Т3 бізде ол жоғары қарай көтерілетін уақыт, иә? Ол 1-де 3 секунд, ал төмен қарай 2-де 3 секунд құлайды екен. Сонда 3,6 секунд болады. Жауабы осындай сан. Жақсы жігіттер, қыздар, біз контекст тақырыбымыздың кезекті бөлімін аяқтадық. Егер видео ұнаса және пайдалы болса, менің әлеуметтік желілеріме тіркелуді ұмытпайық. Келесі бөлімде кездескенше сау бол.